Әлемде коронавирустың жаңа түрі пирола тарады. Ол омикрон нұсқасының мутацияланған түрі. Осыған байланысты Қазақстанда шектеулер енгізілеме. Денсаулық сақтау министрлігі қандай да бір шектеулер енгізу, шекараларды жабу жоспарда жоқ деді. Коронавирустың алдын алу үшін қажетті вакциналар бар. Оны жергілікті жерлердегі емханаларда салдыруға болатынын айтты. Ғалымдардың айтуынша, пирола штамы бұрын ковидпен ауырған және екпе алған адамдарға аса қауіпті. Мутациясы көп болғандықтан препараттарға төзімді келеді. Министрлік жаңа штам Қазақстанда тіркелмегенін жеткізді.